Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытын жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Жаңа әліпби диграфсыз болмақ. Бүгін мемлекет басшысының төрағалығымен қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру бойынша кеңес өтті. 537 жаңа жұмыс орны. Ақсу ауданында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 51 жоба іске асып жатыр. Жапырақ жауған күз. Талдықорғанда жетісулық жеті ақынның сырлы сазды кеші өтті. Мемлекет басшысының төрағалығымен қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру мәселесі бойынша кеңес өтті. Жиынға мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова, білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов қатысты. Лингвист ғалымдар мен сарапшылардың қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру жұмыстарының бойынша баяндама жасалды. Жаңа әліпби диграфсыз ұсынылды, яғни бір дыбысты екі немесе одан да көп таңбамен белгілеу принципі қолданылмайды. Осыған дейін ғалымдар әліпбиді диграфта, апострофта, акут нұсқада ұсынып көрді. Олардың практикал қолдану кезінде өзіндік кемшіліктер айқындалып, бекітілген жоқ. Сол себепті президент ғалымдарға 2019 жылдың қазан айында әліпбиді жетілдіруді қайта тапсырды. Ақордада ғылыми тұрғыдан зерделенген жаңа әліпби жобасын Ақтоты Райымқұлова таныстырды. Бұл әліпбиде қазақ тілінің 28 төл дыбысы толық қамтылған. Жаңа әліпби бастамасы бұл күрделі әрі шетін мәселе екенін ұмытпаған жөн. Жаңа графикан енгізу бір күнде ия болмаса, тіпті бір жылда іске аса қоятын жұмыс емес. Әйтпесе асығыстық бүкіл мәдениетімізге және тарихи болмысымызға зиян келтіруі мүмкін. Мәселе кириллицадан латын әліппиіне аударуда емес. Бұл қазақ тілінің ауқымды реформасы деген сөз. Қаржы мәселесінде ескеруіміз керек. Латын әліпбиін енгізу жұмысы біртіндеп жүзеге асуы керек. Негізінде бұл графика жас ұрпаққа арналған деп айтуға болады. Оның игілігін ең алдымен солар көруі керек. Сондықтан бұл үрдіс жоспарлы түрде біртіндеп іске асырылуы қажет. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Жаңа әліпбиді орфографиялық жұмыс тобы ғалымдарының 95% мақұлдаған. Әліпбиде 28 дыбыс, 31 таңба бар. Осыған дейін жетілдірілген әліпби жобасы әлеуметтік топтарда, бастауыш мектеп мұғалімдері арасында, тәуелсіз сарапшылар тобында сынама сауалнамадан өтіпті. Президентке таныстырылған жетілдірілген әліпби жобасында 31 таңба бар. Оның ішінде жалпы қазақ тілінде 28 дыбыс бар, төл дыбыс. Сол 28 дыбыстың барлығына таңба арналып тұр ол жобада. Оның сыртынан 3 таңба В, Х, Ф. Осы 3 дыбысқа да қосымша таңба арналды. Себебі, мысал қазір университет деген сөзді университет деп, бұмен жазуды қоғам бірден қабылдай қойуы қиын. Одан кейін, мысалы, фамен еніп жатқан фамен қы, кезінде, мысалы, Байтұрсынұлы қыны, бұл төл дыбыстардың қатарына енгізу керек деген өзінің пікірін айтады. Өйткені бізде жаңағы ах, ух деген сөздердің құрамында бар ол төл сөздің құрамында, сондықтан бұл қы таңбасының біздің әліпбиден орын алуына хақысы бар дейді. Ғалымдар жетілдірілген әліпби халқымыздың жазу дәстүрінде орныққан бір дыбыс, бір әріп принципіне толық сәйкес келеді деп отыр. Егер жобаны ұлттық комиссия бекітсе, президенттің қол қоюына жіберіледі. Президент жарлыққа қол қойса, біртіндеп латын қарпіне көшу жұмыстары басталады. Оған дейін тілші ғалымдардың талай тартысы болатыны анық. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Бүгін үкімет отырысында еліміздің соңғы 10 айдағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші сарапталды. Қорытынды есеп бойынша экономиканың сан саласында өсудің оң қарқыны сақталған. Өңдеу өнеркәсібі 3.2%, ауыл шаруашылығы 5.2%, құрылыс көлемі 10.7% артқан. Індетке қарамастан істі ілгерілеткен аймақтар қатарында Алматы облысы да бар. Жыл басынан бері Жетісу өлкесінде құрылыс көлемі 8.5% артыпты. Нәтижесінде 9 айда 712.4 мың шаршы метр үй пайдалануға берілген. Қорытындыдағы 8 негізгі көрсеткішінің 5-еуі бойынша өңір әлеуметтік экономикалық дамуға қол жеткізіп отыр. Селекторлық жиыннан соң Асқар Мамин өңірлерге мемлекет басшысының белгілеген міндеттерді тиімді іске асыруда барлық шараны қабылдау қажеттігін айтты. Өңірлер жоспарланған әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерге
қол жеткізу және мемлекет басшысы белгіленген міндеттер тиімді іске асыру үшін барлық шараларды қабылдауы тиіс. Қаржы министрлігінде өңірлермен бірлесіп, республика бюджетін кіріс бөлігі бойынша жоспарын орындалуын қамтамасыз ету тапсырамын. Селекторлық жиыннан соң облыс әкімі орынбасарлары мен басқарма басшыларына жыл соңына дейін мақсатты индикаторларды орындауды тапсырды. Белгіленген бюджет қаржысының тиімді игерілуін міндеттеді. Сондай-ақ бүгін облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы Иран Ислам Республикасының Алматыдағы өкілетті елшісі Фагани Мохсенді қабылдады. Олар Алматы облысы мен Иран елінде тиімді бірнеше мәселені талқылады. Бір-біріне туризм, медицина, ауыл шаруашылығы және өнеркәсіп саласындағы ұсыныстарды білдірді. Өңір басшысы жетісу жерінің аса бай табиғаты мен табысты салаларын тізбелеп, ішкі туризмнің 50% облыс аумағында орналасқанын айтты. Сәйкесінше туризм саласын дамытуға үлес қосу жөнінде ұсыныс білдірді. Ал Иран елшісі ғылыми байланысты нығайтып, университет аралық келісім жасау мен тауар алмасу жүйесін қалыптастырып, айырбас сауда жүргізсек деді. Айтуынша, парсы елінде өнімдер бағасы Қазақстанмен салыстырғанда едәуір арзан екен. Сондай-ақ, бұл елдегі Хорасан және Язд облыстары Алматы облысымен байланыс орнатуға ынталы. Бірінде құрылыс жақсы дамса, енді бірі өнім өндіруші аймақ. Тіпті Хорасаннан Қазақстанға тікелей әуе рейсі қатынайды. Яғни Ираннан әуе теңіз, темір жол арқылы тауар тасымалдауға мүмкіндік жоғары. Сонымен қатар шетелдік қонақтар денсаулық сақтау саласында да тәжірибелі екендіктерін тілге тиек етті. Иран Ислам Республикасында денсаулық сақтау саласы жүйелі жұмыс істейді. Мамандарымыз тәжірибелі. Түрлі хирургиялық ота жасатуға шетелдіктер жиі келеді. Құрылғы қондырғылар да сапалы. Сондықтан біз Алматы өңірінде медициналық орталық салуға ниеттіміз. Қолдау білдіріп, жер мәселесін қарастырсаңыздар, бірлесе жақсы жетістікке жетеміз деп ойлаймын. Мамандар бір-бірімен тәжірибе алмасар еді. Медицина орталық салсақ, бізге үлкен көмек болады. Завод салам, или басқа өндірісті ашам, или ауыл шаруашылықпен араласам деген сондай ниеттер болса, бізде мынау су бар, жолы бар, инженерлік инфрақұрылымы бар, сондай орындар тауып береміз. Иран облыспен де сөйлесуге дайынбыз. Иран деген енді үлкен мемлекет. Осындай мемлекеттермен қарым-қатынасты біз нығайтуымыз керек. Ақсу ауданында жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасымен 51 жоба іске асып жатыр. Аясында 537 жаңа жұмыс орны ашылып, оның тең жартысы аталған бағдарламамен жұмысқа орналасқан. Ауданда атқарылған жұмыстарды өңірлік бақ өкілдері көріп қайтты. Ақсу ауданында жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасымен 12 ауылдық округтің маңызды көшелері орташа жөндеуден өтті. Жалпы ұзындығы 25 шақырым. Ескірген жолдарды қалпына келтіруге 81 адам жұмылдырылған. Тұрақты жалақымен қамтылғандар карантинге қарамастан жұмыс істеді. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша биылғы жылға 652 миллион 242 мың теңге қаражат бөлініп, мемлекеттік ашық конкурс өткізіліп, қазіргі таңда 532 миллион 700 мың теңгеге келісім шарт жасалынып отыр. 90% аяқталды деген себебі болады. 15-ші қараша жаңағы соңғы объекті нысанды қабылдап алу мерзімі. Қаражаттың барлығы игеріліп, толыққанды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Карантин кәсіп ашып, ісін дамытамын деген ақсулықтарға кедергі болған жоқ. Жұмыспен қамту жол картасынан басқа еңбек бағдарламасы септесті. Аясында 200-ден аса азамат онлайн оқудан өтіп, 184-і қайтарымсыз грант ұтты. 505 мың теңгеден бизнестерін дөңгелетті. Өңірлік бақ өкілдері халыққа қажетті өнімді шығаруды қолға алған жергілікті кәсіпкерлер жұмысын көрді. Бірі құрылыстағы ең маңызды кірпіш түрін құятын азамат, екіншісі аудан тұрғындарын жиһазбен қамтып жатқан кәсіп иесімен кездесті. Мемлекеттен қаржылай қолдау алған азаматтар бұл бағдарлама үлкен көмек болғанын айтады. Сол грантты ары қарай енді жалғастыра жұмысты жүргізу үшін қаржы керек болды да, 6%-менен кредит алдық. Енді осымен қазір енді Аллаға шүкір жұмысымыз жүріп жатыр, жаман емес. Екі жұмысым бар, қазір өзіменен 3 адам осында істеп тұрмыз. Енді жұмыс ары қарай жақсы дамып жатса, тағы да жалғасты бір-екі жұмысшы тәрбиелесек бе деген ойымыз бар енді.
Қол жетімді мемлекеттік қызмет. Ақсу аудандағы сервистік әкімдік бейл мамырда ашылған. Жетсулық тілшілер орталықтағы халқа қызмет көрсету барысын көрді. Мұнда 6 бөлім бар. 49 түрлі қызмет көрсетілет. Тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Балалар бөлмесі. Мүмкіндігі шектеулі жандарға да қолайлы қызмет көрсетуге мүмкіндік бар. Сұранса артқа мекемеде қосымша қызмет бұрышы ашылыпты. Халықтың көбейіне байланысты жаңағы өзіне өзі қызмет көрсету бізде біреу болған. Міне тағы да бір өзіне өзі қызмет көрсету бұрышын аштық. Күніне сервистік әкімдікте бізде 60-70 адам қабылдаймыз. Бүгінгі күнге дейін шамамен 2,5 мыңдай қызмет көрсетілді. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. 564. Бұл Қазақстанда бір тәулікте коронавирус жұқтырғандар адам саны. Оның 245-і Шығыс Қазақстан облысында тіркеліп отыр. Бұдан бөлек Қостанай, Павлодар, Ақмола және солтүстік Қазақстан облысында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Қауіпті дерт күннен күнге дендеп барады. Ал елдегі жалпы ахуал көңіл көншітпейді. Бүгінде 118 мыңға жуық науқас індет жұқтырған. Оның 109 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 1857-сі көз жұмған. Соңғы тәулікте облыста 17 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Апталық өсім 0,2%. Өңірдегі эпидахуалды санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары баяндады. Асқат Шарапиев баспасөз жиынында аймақтағы жағдай қалыпты екенін жеткізді. Айтуынша облыста 22 оқушы коронавирустан емделіп жатыр. Олардың төртеуі мектепке барып жүрген оқушылар болса, қалғаны онлайн оқып жүріп жұқтырған. Жалпы індет жұқтырған оқушылардың барлығы симптомсыз ауырғандар. Сондықтан олар үй карантинінде медициналық бақылауда жатыр. Олармен қарым-қатынастағы адамдардың барлығы зерттеліп, нәтижелері теріс шыққан. Жалпы Асқат Сәкенұлы Жетісу медиа алаңында карантиндік шектеу шаралары туралы да баяндады. Қазір білесіздер, мына біздің шекаралас облыстардан шығып кіретін адамдардан міндетті түрде олар ПЦР әдісін сұрап атыр. Біздің облысымызда ешқандай өзгертулер жоқ расписание бойынша. Тек қана бізде енді автожолда санитарлық пост қойылды, өздеріңіз білесіздер. Бұл жерде айтайын дегенмен енді Шығыс Қазақстанның үштебі арқылы да келе алады ғой жолаушылар, пойыз арқылы. Соларды бақылау, қадағалау, тексеру қалай? Ол жерде ол тоқтатылған жоқ, міндетті түрде термометрия жүргізіледі және сауалнама жүргізіледі. Енді дәрі-дәрмекті дәрігердің электронды жазылған рецептісімен алуға болады. Бұл ереже 7 қарашадан бастап күшіне енеді. Төтенше жағдай шектеу шаралары қатаң карантин кезінде рецептіні қағаз түрінде жазуға мүмкіндік болмай азаматтар дәрсіз қалып жатты. Енді мұндай жағдайда дәрі-дәрмектің тізімі жазылған электронды рецептіні пайдалануға болады. Қажетті парақта пациент пен дәрігердің аты жөні, дәрігердің жұмыс орны көрсетілуі тиіс. Бұл рецептінің уақытылы жазылмай қалуына жол бермеуді және дәрі-дәрмекті дер кезінде алуға мүмкіндік жасайды. Елімізде дәрілердің қоры жеткілікті дейді жауапты тұлғалар. Өңірлердегі көтерме дистрибьюторларда бөлшек саудада неғұрлым сұранысқа ие дәрілік заттардың медициналық бұйымдардың болуына мониторингті тұрақты негізде жүргізіп отырмыз. Мониторинг нәтижелерін талдау ағымдағы жылдың 15-ші шілдеден 9-ші қарашаға дейін көтерме сауда қоймалар мен дәріханаларда антибиотиктер 3-9 есе, вирусқа қарсы препараттар 3-2 есе, антикоагулянттар 32 еседен астам, маскалар 2-3 есе және тағы басқа дәрілік заттар қорының өсуін көрсетеді. Бүгінгі күні дәріханаларда халықтың дәрілік заттарға қажеттілігін қамтамасыз ету үшін дәрілік заттар жеткілікті. Үйтаста бір отбасы үйсіз қалды. Талдықорғандық көп балалы жанұя көптен көмек сұрайды. Үй өртенген жан үкіметтен емес көпшіліктен үмітті қарайласар деген ниетте. Тілші баяндасын. Төрт қабырғамыз қалды. Міне осыдан басқа шенке қалған жоқ бізде. Жинаған терген дүниенің барлығы 3 минутқа жеткізбей жанды да кетті барлық. Халықтан көмек сұраймын. Әркім көпті көрсе көлдейді ғой.
Аркам, без он тин дарнгиз да садака кылдырып берсеңиздер, Алла миң эсе кылдырып кайтарсын сиздерге. Я, тилсиз жау тирден басканын бәрин жалмапты. Бул үч бөлмөлү үйдүн бүгүнкү сыйкы, окуя карашанын 5 күнү болгон. Өрт таңгы 4:30 чамасында шырт уйкуда жаткан 5 бала мен эки ананын шыркынга шырган. Сол түнү отагасы жумуста болупту. Кара түтүн мен ыскыр сауында калган жануя үй терезесин сындырып кутулган. Кешкисин үйгө конакка апкем келген кызы мен. Сол апкем бар, шылым бар, мына жак бөлмөдө уктап жаткан. Мен аргы бөлмөдө кичинтайым мен 9 айлык балам мен уктап жатканбыз. Балам дискин десем ыстын иси кеп жатыр экен. Содан жүгүрүп сестрамды оятып, апкемди оятып, балаларды нетип козгап орундарынан терезени чыгып, мына тустагы терезеден чыктык. Сол күнү өрт сөндүрүүчүлөр окуя орнуна дер кезинде жеткен. Газ баллонун үйдөн чыгарып үлгүрүптү. Айтпегенде үй кабыргаларын талкандап адамдарга зыянын тийгизер эди дейди төтөнчөлүктөр. 5-караша күнү саат таңгы 4:55 мүнөт кеткенде Талырын кылаасынын башкармасына төтөнчө жагдайда башкармасына хабар түстү. Подгорная 62 тургун үй жануу деп. Тургун үйдүн жануунун себеби электр куралдарынын кыска тыюкталуунан себеп болду өрт жагдайы. Талдырган каласынын тургундары мен коноктарына өрт каупсуздугун карапайым эрежелерин сактай жүрүүнү сурайбыз. Азыр балдарыңыз кайда? Балдар ауылда. Жаным Мамат. Ауылда. Ата-энемдин колунда. Үлкен балаңыз канчада, кичинтайыңыз? Үлкен балам 11 жашта. Кичинтайым 9 айлык. 2-нчи улум 8 жашта, 3-нчи улум 4 жашта улдар. Азыр күзгү каникул. Осу себепти отагасы 4 баласын ауылга барып тастаган. Карантинге байланышты мектеп тарапынан берилген ноутбуктерде өртөнүп кетти. Энди балалар сабакты калай окуйду деп алаң. Көп балалы отбасы көптөн көмөк сурайт. Кол ушун берем деүчүлөргө мына байланыш номерине кабарласууна болот. 8-776-964-37-47 немесе Каспи Голд 8-702-725-85-31. Жалпы жыл басынан бери Талдыкорган каласында 103 өрт окуясы болган, онун 13-ы саяжайларда тиркелген. Медет Жумабай, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Талғарда жеке тұрғын үй өртеніп, 3 адам көз жұмды. Оқиға 10 қарашада болған, түнгі сағат 3:40-та облыстық төтенше жағдайлар департаментіне Талғар қаласында жеке сектордағы үйдің өртенгені туралы хабарлама түскен. Өрт сөндірушілер оқиға орнына келген кезде тұрғын үй толық өртке оранып, үй төбесінің жабындысы құлаған. Өрт сөндіру кезінде оқиға орнынан 2012, 2001 және 1976 жылдары туған 3 адамның денесі табылды. Ведомство үй иесі мен оның 2 баласы көз жұмғанын хабарлайды. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері қауіпсіздіктің қатаң сақтауға шақырады. Оқиға орнына Талғар қаласындағы нөмірі 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің 6 қызметкері мен 2 бірлік техникасы дереу жіберілді. Өрт түнгі сағат 4:06-да оқшауланып, сағат 4:50-де толығымен сөндірілді. Өрттің жалпы аумағы 40 шаршы метрді құрайды. Қазір қызыл жалынның тұтану себептері анықталып жатыр. Жапырақ жауған күз Талдықорғанда жетісулық жеті ақынның жан тебіренткен поэтикалық кеш өтті. Сырлы сөзбен өлең өрген Жұматай Оспанұлы, Сағыныш Намашамова, Бақытгүл Қасен, Айнұр Төлеулерді бұл жолы оқырманы өзгеше таныды. Әдемі әдеби әлемнің кейіпкерлері туындыларын төгілте оқып, жанды дауыстағы ретро әндерімен көпті сүйсінтті. Айналып жатқан уақытты бейнелеп шеңбер бойын айналған жеті ақын. Оларды тоғыстырған, табыстырған осы әлем. Поэзия деген алып күш. Қалам тартқан жетеуде сыршыл, сезім толғаған лирик ақын. Сол себепті де кеште махаббат, ғашықтық ғаламаты өлеңмен өрілді. Дертіңнің тапсаң дауасын, қайтесің оған шағыным. Бір күні еске аларсың, сәттерді сол бір. Сарлыққан сағыныш күйін Сағыныш Намашамова әсерлі шумақтарына салса, махаббатпен ғадауат толғауы Гүлбақыт Қасеннің нәзік үнімен астаса кетті. Ақ қайыңдар арасында өлең жүр, бір кездері адастырған өзімді.
Бозбала шағындағы стильмен Аспантаудай өр жырлары етегінде өскен ақын ұлдың талантын тіптен аша түсті. Жұматай Оспанұлы төл туындылары мен өлең сөр қауымның көңілін дөп басты. Айлығымен шымалдыған ашық түн, елімен әсірбі өскен тәрбе, мен әйтелір. Кешті Айнұр Төлеудің философиялық астары мен терең ерімге толы туындылары жалғады. Өрелеңдер ақынның өз орындауында өзгеше үйлесті. Алло. Алло. Сенің жаның дірілдейді тамағында. Жангелді Немеребай, Салтанат Құмархан, Әмина Адайхан. Бұл үштікте тыңдарманын таңғалдыра кетті. Ақындық қырлары бір төбе, әдеби кеште әншілік қырларын ел таныды. Сызыла сыңғырлаған әуезбен ескі есті әнді қосыла шырқап салды. Ғажап өлеңді, ғажап әлемді жырлаған әдемі кеш бір жарым сағатқа ұласты. Сахнадағы қойылым соңына таяса да, ақындарын көпшілік көпке дейін жібергісі келмеді. Саф өнерге, жеті талантқа деген қошеметтерін ыстық ықыластарымен білдірді. Тікесінен тік тұрып, тоқтаусыз шапалақ ұрып жатты. Шөлдік қолдық, ашығып қолдық. Мұндай кештің сирек біткені бәрімізге рухани кішкене жағдайымызды төмендетіп жіберді. Ал енді бүгінгідей кеш жиі болып тұрса, халық көп жиналса, ол рухани азығалады, жақсы демалады, жақсы тынығады. Форматы мен идеясы бөлек, тыңнан өрілген кештің өтуіне облыстық мәдениет және архивтер құжаттама басқармасы ұйытқы болыпты. Бір тыйынсыз, еш қаражатсыз-ақ рухани шараны атқарып салды. Жетісулық жеті ақынның өнерін өлеңін дәріптеген бастама енді дәстүрге айналады. Және де бұл жоба ары қаратай жалғасын табатын болады. Мысалы, қыстың кезінде қыстық тақырыпта басқа ақындар өздерінің өнерін көрсетті. Көктем кезінде басқа ақындар өздерінің жаңа өнерлерін көрсететін болады. Мюзикл ретінде, театралды көрініс ретінде сондай шараларды ұйымдастыруға қазір бел буып отырмыз. Алдағы уақытта оның бәрін көрсетеміз. Қамшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қарашаның 11-де волейболдан ұлттық лигадағы әйелдер командалары арасында Қазақстан чемпионаты басталады. Бірінші тур Талдықорғанда өтеді. Биылғы біріншілікте еліміздің ең үздік 8 командасы өнер көрсетпек. Жарыс жастар спорт сарайында апта бойы жалғасады. Волейболшылар бәсекесінде Алматы облысы намысын Жетісу командасы қорғайды. Жерлестеріміз бүгін соңғы дайындығын өткізді. Олардың басты мақсаты биылда ел чемпионатанып жанкүйерлерін қуанту. Айта кетейік, Жетісу клубы өткен маусымда жеңіске жетіп, Қазақстанның 8 мәрте чемпион атанған. Жетісулықтардың биылғы жарыстағы басты қарсыласы Өскеменнің Алтайы мен солтүстік Қазақстан облысының Петропавлы. Сонымен қатар Алматы мен Қарағандыда және Нұрсұлтан қаласының волейбол ұжымдары да мықтылар тізімінде. Жетісу клубы турнирдағы алғашқы кездесуін ертең кешке Ару Астана командасымен өткізеді. Будет 5 туров. Қазақстан біріншілігі 5 кезеңнен тұрады. Кезекті ел чемпионы келер жылдың наурыз айында белгілі болады. Жарысқа Жетісу волейболшылары жақсы дайындалды. Биыл жергілікті жастарға көп үміт артып отырмыз. Бұл тізімде негізгі құрамда Татьяна Никитина мен Тамирис Сағынбаева ойнайды. Сонымен қатар тағы 3 волейболшыны қосалқы құрамнан аламыз. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай. Келер күні амандықта қауышайық.